Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар. Студияда Жамбыл Зинолла және әріптесім сурд аудармашы Самал Жантемір. Әлеуметтік желіде еліміздің бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың қамауға алынғаны жөнінде мәлімет тарады, бірақ қаржы министрлігінің қаржылық бақылау комитеті бұл ақпаратты әзірге растаған жоқ. Ондағылар тергеу құпиялығын сақтау мақсатында арнамыздың сұрауына ресми түсініктеме беруден бас тартты. Комитеттің баспасөз хатшысы Арман Жүнісов ресми хабарлама дүйсенбі күні берілетінін айтты. Сондай-ақ бұрынғы денсаулық сақтау министріне қатысты тергеу қылмыстық кодекстің 201 бабына сәйкес жария етілмеуі тиіс. Ресми ақпарат шыққан бойда хабарлама жасалады, деді комитет өкілі. Басқалада карантин талаптарын бұзған түнгі клубтар анықталды. Олардың бірінде келушілер саны 500-ден асқан. Арнайы мобильді топ көңіл көтеру орнының заңға қайшы әрекетін түнгі сағат 12-лер шамасында әшкер етті. Клуб қызметкерлер есікті іштен жауып кәсібін жалғастыра берген және келушілер бетперде кимеген, ара қашықтықта сақталмаған. Рейд барысында Қорғалжын көшесі бойындағы тағы бір түнгі клубтың жұмысы тоқтатылды, онда көңіл көтерушілердің саны 80-ге жеткен. Сонымен қатар Тұран көшесінде орналасқан бір қатар мейманхана карантин талаптарын өрескел бұзған үшін жауапкершілікке тартылды. Қоғамдық орындар бас санитарлық дәрігердің қаулысына сай кешкі сағат 10-ға дейін жұмыс істеуі тиіс және санитарлық талаптарды толық орындауға міндетті. Жалпы өткен тәулікте 313 кәсіпкерлік нысан тексеріліп, 46 заң бұзушылық тіркелген. Бүгін Елордаға халықаралық әуе рейстерімен келген 62 жолаушы карантинге жатқызылды. Олардың қолында ПТР анықтама болмаған. Енді бір апта бойы стационарда дәрігерлердің бақылауында болады. Оқшаулау мерзімі бас санитарлық дәрігердің қаулысына сай өзгертілді. Жалпы өткен тәулікте бас қалаға Түркия, Біріккен Араб Әмірліктері және Беларусь мемлекеттерінен 799 қазақстандық келді. Басым бөлігінде коронавирус жұқтырмағаны жөнінде анықтама бар, сондықтан тексерусіз үйлеріне қайтарылды. Айта кетейік, қазір ПТР анықтамасы жоқ шетел азаматтардың ұшаққа отыруына рұқсат жоқ. Онсыз тек қазақстандықтар ғана елге қайталады, сөйтіп қалаға келген бойда карантинге жатқызылады. Бүгін Нұр-Султан қаласы мен Ақмола және Қарағанды өңірін тұман басуы себепті бір қатар әуе рейстерінің қатынау мезгілі өзгерді. Сөйтіп Шымкент, Павлодар, Алматы, Өскемен қалаларына бет алған ұшақтар кешікті. Қарағандыға бағытталатын рейстердің қашан орындалатыны әзірге белгісіз. Сондай-ақ Елордаға Алматыдан келетін ұшақтар бас қала әуежайына қона алмай, жақын маңдағы шаһарларға бағытын өзгертті. Соңғы бір тәулікте Америка Құрама Штаттарында коронавирус жұқтырған 100 мыңнан аса адам анықталды. Бұл індет басталғалы әлем бойынша ең жоғары көрсеткіш. Әсіресе Мичиган, Солтүстік Каролина, Огайо, Пенсильвания және Висконсин штаттарындағы жағдай қиын. Ауруханаларда орын жетіспейді. Жалпы қазан айында науқастар саны 2 есе артты. Айта кетер жайт, ақыш коронавирус жұқтырған адамдар саны бойынша әлемде бірінші орында тұр. Індет басталғалы 9 миллионнан астам адам ауруға шалдыққан. Бұл елдегі бүкіл халықтың шамамен 3%. 230 мыңдай адам осы дерттен көз жұмды. Ал Перуде коронавирус жұқтырғандар саны 900 мыңнан асып кетті. Індет басталғалы бұл елде 34400 адам қайтыс болды. Жалпы халық санына шаққанда бұл әлемдегі жоғары көрсеткіштің бірі. Перу үкіметі наурыз айында қатаң карантин тәртібін енгізген болатын. Алайда ел экономикасына орасан нұқсан келді. Сарапшылардың болжауынша биыл Перудің жалпы ішкі өнімі 12.7%-ке кемиді. Мамыр айынан бастап елде біртіндеп шектеулер алына бастаған, алайда осы демалыс күндері Перуде әулиелер күні аталып өтіледі. Бұл вирустың таралуын үдете түсуі мүмкін дейді мамандар. Осы ретте билік тұрғындарды ара қашықтық сақтауға шақыруда. Коронавирус өршіп тұрған Бельгияда карантин талаптары күшейді. Елде шаштараздар мен азық-түлік сататын дүкендерден басқа барлық сауда орындары жабылды. Компаниялар қызметкерлерін қашықтан жұмыс істеу тәртібіне ауыстырып жатыр. Оқушылардың күзгі демалысы қараша айының ортасына дейін ұзартылды. Көшеде 4 адамнан артық жиналуға тыйым салынды. Бельгияда күн сайын 100 мың адамға шаққанда шамамен 1600 науқас тіркеледі. Бұл Франциямен салыстырғанда 2 есе көп. Жалпы Бельгия дертті жұқтыру және өлім-жітім көрсеткіші бойынша Еуропада алдыңғы орында тұр. Челябі қаласының орталығында күшті жарылыс болды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша нөмір 2 ауруханада оттегі баллоны жарылған.
келіп түскен мәліметтерге сәйкес, жарылыстан ешкім жапа шеккен жоқ. Емделіп жатқан 158 науқас өзге ауруханаларға жеткізілді. Жарылыстан кейін шыққан өрт іргелес тұрған жатақханаға тарап кеткен. Құтқарушылар жатақхана тұрғындарын сыртқа шығарды. Челябі облысының губернаторы қалада төтенше жағдай жариялады. Өңірдегі барлық медициналық мекемелерде оттегі бар құрал сайман тексеріледі. Эгей теңізінде болған жойқын зілзаладан кейін тағы дүмпулер тіркелді. Түркия төтенше жағдайлар агенттігі осындай 400-ден аса сілкініс танықтаған. Ең күшісінің қуаты Рихтер бағамымен 5 балға жетті. Еске сала кетейік, кеше Түркияның Эгей аймағында 6.6 балдық жер сілкінісі тіркелді. Салдарынан теңіз суы тасып, жағалауға жақын жерді шайып кетті. Зілзаладан көптеген ғимарат қирап, жүздеген адам жапа шекті. Қазір Измир қаласында құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Мамандар үйінділер астында қалып қойған тұрғындарды іздестіруде. Соңғы ақпарға қарағанда қаза тапқандар саны 25-ке жеткен. Тағы 800-ден астам жарақаттанды. Үйінділер астынан ондаған адам құтқарылды. Жалпы дүмпу Гректің Самос аралында да сезілген. Соңғы ақпар бойынша онда 2 адам опат болды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жедел хатын жолдады. Қазақстан президенті Измир провинциясындағы жер сілкінісі салдарынан қайтыс болған және зардап шеккен азаматтар туралы суыт хабарды терең күйзеліспен қабыл алған жеткілді. Осыған орай сізге және осы табиғи апатта жақындарынан айырылған отбасыларға Қазақстан халқының және жеке өзімнің атымнан көңіл айтып орны толмас қайғыға ортақтасамын. Жарақат алған адамдардың тез арада отбасына қайта оралуларына дұға етеміз. Бауырлас түрік халқына шынайы тілекші ел ретінде қажеттілік туындаған жағдайда қазақ халқы мен үкіметі тиісті көмек көрсетуге дайын, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевты Түркия көшбасшысы Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жедел хатын жолдады. Елбасы бауырлас мемлекетте болған ірі жер сілкінісі салдарынан тұрғындардың зардап шегіп қаза болғаны туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын жеткізді. Марқұм болғандардың туыстары мен жақындарына сондай-ақ бүкіл Түркия халқына көңіл айтамын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестігімді білдіре отырып, бауырлас түрік халқының осы ауыртпалықты сабырмен еңсеретініне сенімдімін, делінген жедел хатта. Коронавируске қарсы күрес халықаралық ынтымақтастықтың маңыздылығын көрсетті. Соның ішінде Түркі кеңесі елдерінің бірлігі мен беріктігіне үлкен сынақ болды. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой Ыстамбұлда өткен Түркі кеңесі денсаулық сақтау жөніндегі ғылыми кеңес отырысында осылай деді. Оның айтуынша, мүше мемлекеттер ең қажетті кезеңде бір-біріне қолдау көрсеткен. Осымен 4-ші рет ұйымдастырылған шараға Түркі кеңесінің бас хатшысы Бағдат Әміреев, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Еуропалық өңірлік бюросының директоры Ханс Клюге және Венгрия мен кеңеске мүше мемлекеттердің денсаулық сақтау министрлері қатысты. Жиында COVID-19-ға қарсы қабылданған сақтық ережелері бойынша тәжірибе алмасу, өзара қолдау көрсету және төтенше жағдайларда ынтымақтастықты нығайту мәселелері таразыланды. Yerli kaynaklarımızla ürettiğimiz cihaz ve malzemeleri өзімізде өндірілген бетперде, арнайы киімдер, дәрі-дәрмек пен респираторларды бауырлас елдермен бөлісіп келеміз. Коронавирус жөнінде білім кеңесінде мүше мамандарымыз тиісті мемлекеттерге барып тәжірибе алмасты. Одан бөлек видеоконференция арқылы бірқатар елдің ғалымдарымен кездесу өткізіп пікір алмасамыз. Әрімшіктің түр-түрін шығаратын Францияда қандасымыз чечил өндіре бастады. Жұрт бұрымша әрімшік деп атайтын бұл өнім бізде де кеңінен тараған, ал француздардың көбі оның дәмін татпаған екен. Қазір осы істі қолға алған Шымкенттің тумасы Ләззат Атабек Тюфроның кәсіпорнына Франциядағы тілшіміз барып қайтты. Ләззаттың бүкіл өмірі сүтпен байланысты. Қазақстанда сүт өндіретін компанияда жұмыс істеген кезінде болашақ күйеуімен танысқан. Ал Францияға көшкеннен кейін отбасылық фермада бірге еңбек етіп келеді. Ләззат сүт бизнесімен қатар тағы бір жаңа кәсіп бастауға бел буған. Қазір лазер желіні өзі тауып, сүт сауады. Бүкіл дерек осында жазылады. Қанша литр сүт сауылғаны компьютерге енгізіледі. Ләззат осындай тәуекелге қалай барғанына өзі де таң. Өйткені әлемде ірімшік туралы француздардан артық білетін ел жоқ. Сондықтан жоғары сапалы өнім түрін шығару үшін бірнеше жыл бойы ізденген. На кухне сыр варился в течение 2 лет, наверное.
То есть какие-то пробы были. Ас бөлмемде 2 жыл бойы сырдайындап жүрдім. Көршілер мен таныстарым дәмін татып, сыннан өткіздік. Ал 2-3 жылдан кейін өндірісті бастауға дайын болдық. Ірімшіктің құрамын француздардың талғамына сай өзгерттік. Жұмсартып, тұзын да азайттық. Бұл ірімшік тұрғындарға ұнаған, тіпті жергілікті мейрамхана мәзіріне қосылып, ғимарат қабырғасына ләззаттың суреті де ілінген. Өте дәмді, балаларға ұнайды. Ләззаттың көршілері өсіретін био қызанақтар мен дәмі жақсы үйлеседі. Сапалы өнімдерді мейрамхана мәзіріне қуана қосамыз. Енді Ләззат өндірісін кеңейтіп, ірімшікті бүкіл Франция аумағына сатуды көздеп отыр. Ал кейін құрт жасап сатуды жоспарда бар. Қорған Төреқожа, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Франция. Бүгін бүкіл әлемдік қалалар күні. Осыған орай ел астанасы Нұрсұлтанның дамуына қатысты бірер ақпар. Бас шаһар тұрғындарының жүріп тұруы ыңғайлы болу үшін алдағы жылы көпір құрылысы басталады және жаңадан жаяу жүргіншілер жолы салынады. Таяуда қабылданған Нұрсұлтанның 2030 жылға дейінгі даму жоспарында тағы қандай жобалар бар, бұл жөнінде тілшіміз айтсын. Қаланың дамуына енді тұрғындарды араласалады. Урбанист мамандардың айтуынша, мұнда жүйенің тиімділігі зор. Ең алдымен жоспарлау барысында көпшіліктің пікірі ескеріледі. Это не говорится о том, что, допустим, бұл тұрғындарға жауапкершілікті артып қоямыз деген сөз емес. Мәселен, балалар алаңқайын алайық. Ондағы жабдықтардың бірін өздері таңдап береді. Егер қаламаса, өзіміз жасап береміз. Әкімдік қашанда жауапты болады. Балалар алаңған емес, көлік және жаяу жүргіншілер жолы да тұрғындарға ыңғайлы болуы тиіс. Бұл тұрғыда қалада атқарылатын жұмыс көп. Келешекте жолдардың тек 50%-ын көлік қозғалысына арнау көзделіп отыр. Яғни, жаяу жүргіншілерге барынша жағдай жасалады. Тұрғындардың 30% жаяу жүргіншілер жолын жиі қолданады. Олар егде жастағы адамдар, аналар және балалар. Сондықтан мынадай жол өтпелерін салуымыз керек. Жер асты немесе жер үсті салынатын өтпелердің қажеті шамала. Ол үшін адамдар көтеріліп немесе түседі. Бұл өз кезегінде белгілі бір қолайсыздық тудырады. Осы ретте қала жер асты және жер үсті өтпелерін салуды енді жоспарлап отырған жоқ. Қалада алдағы жылы жаңа көпір құрылысы басталуы тиіс. Есіл өзен арқылы өтетін өткел көлік кептелісін азайтуға ықпал етеді. Сондай-ақ, елордада енді 3 бірдей орталық болады. Олар Ескі қала, Евразия ауданы және Нұрлы жолы, Желек жолы маңында орналасады. Қала орталықтары мейлінше көп болуы тиіс. Шеткі аймақтардың сырт қалмауы маңызды. Өзіндік орта қалыптасқанда ғана өсуге де жол ашылады. Елордалықтар үшін қаланың қазіргі даму қарқыны көңіл қуантады. Айтуларынша, бұрынғы кездермен салыстырғанда жағдай едәуір жақсарған. Жаяу жүргенде ыңғайлы. Әсіресе не светофорлар жақсы жұмыс істейді. Пешеходтарда ыңғайлы жүреміз. Бұрынғы кездермен салыстырғанда қалай? Бұрынғыдан ба? Бұрынғы, конечно, жақсы. Бұрында, например, теплый астанка жоқ, далада бүйтіп, жаурап тұрат нет. Қатып қалатын еді, бір автобустар позна келетін еді, кеш келетін еді, біз жаурап қалатын еді. Қаз жаурамаймыз. Есте салайық, елордада қазір 6 көпір бар. Өзге елдің астаналарымен салыстырсақ, көрсеткіш аз әрине. Мәселен, Берлинде өткелдер саны 20-дан асады. Бұл ретте шаһар халқының санында айтарлықтай айырмашылық барын ескере кеткен жөн. Сондықтан бас қала дамуын жалғастыра береді және бұған тұрғындар өз үлесін қосуы тиіс. Рауан Мыңбаев, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Ертеңде елдің кей жерінде тұман түсіп, оңтүстік және оңтүстік шығыста жел күшейеді. Атап айтқанда, қарашаның алғашқы күні Алматы, Жамбыл, Ақмола, Павлодар облыстары мен еліміздің батыс және шығыс өңірлерінде тұман сақталады. Дегенмен күн жауын шашынсыз болады. Тек солтүстік аймақтарда өткінші жаңбыр жаууы мүмкін, ал Жамбыл, Қызылорда облыстарында жел күшейеді. Сонымен айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.